Миға пайдалы және зиянды өнімдер. Күнімізде өміріміздің ажырамас бөлігіне айналып келе жатқан фастфуд тағамдары асқорту жүйесіндегі келеңсіздіктерге, әсіресе салмақ қосуға жол ашатындығы құпия емес. Сондай-ақ терінің нашарлауына да септігін тигізеді. Сонымен қатар зерттеулер нәтижесі тұрақты түрде фастфуд тағамдарын қоректену миға кері әсер ететіндігі, ұмытшақтық пен депрессия, Альцгеймер, шизофрения секілді ақауларға алып келетіндігін көрсетуде. Англияның зейін саулығы қорының зерттеу бөлімі директоры дәрігер Кортней Ван де Вейер адамдардың соңғы кездері әдетке айналдырған фастфуд тағамдары жүйелі және салауатты болудан қалды. Зерттеулерге сүйенсек, жемдерде қолданылатын қоспалар және егіншілікте қолданылатын дәрілер мал ағзасында өзгерістерге жол ашуда. Осы себепті адамдар омега-6 май қышқылын омега-3-ке қарағанда көбірек тұтынатын жағдайға келуде. Бұл ақауға дәрумен мен минерал жетіспеушілігі қосылғанда ұмытшақтық пен депрессия секілді келеңсіздіктерге, оның арты Альцгеймер, шизофрения секілді дерттерге әкеп соғады. Мамандар миға пайдалы және зиян өнімдердің тізімін қысқаша былай тізбектеуде. Миға пайдалы өнімдер: көкөністер, дәнді дақылдар, жемістер, бидай, кебек, жұмыртқа, табиғи жетілген балықтар. Миға зиянды өнімдер: қуырылған, жылдам дайындалатын тағамдар, алкогольді ішімдіктер, шекер, шамадан артық шай және кофе, азықтарға қосылатын кейбір қоспалар, егіншілік дәрілерін қамтитын азықтар.